Оңтүстік Америкада 360 мыңнан астам адам су тасқынына байланысты эвакуацияланды. Соңғы мәліметтерге қарағанда Парагвайда 300 мыңға жуық, Бразилияда шамамен 50 мың және Аргентинада тағы 12 мың тұрғын эвакуацияланған. Табиғи апаттан әсіресе Парагвай астанасы Асунсьон зардап шегіп отыр. Жергілікті билік шаһарда төтенше жағдай жариялап, 76 мың адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Аргентинада апаттан 2 адам көз жұмды. Мамандар алдағы уақытта өзендердегі су деңгейі түседі деп отыр. Алайда Парагвайда тағы сел жүруі мүмкін, сол себепті тұрғындардың үйлеріне қайта оралуы екіталай.